Оңтүстік Қазақстанда оқыс оқиға. Аяқ астынан 38 жастағы азаматтың қал жағдайы ауырлап, кейін оның қолқа аневризміне шалдыққаны анықталды. Яғни жүректен шығатын бас тамыры жарылуға сәл қалған екен. Мамандар науқасты бүгін шұғыл Астанаға жеткізіп, күрделі операция жасады. Біздің түсірілім тобымызда осы операцияны бастан аяқ назарда ұстады. Аслан Қаженов әңгімелесін. Көп жылдан бері жүргізуші болып жұмыс істейтін Досжан Наурызбаевтың ешқашан жүрегі ауырып көрмепті. Алайда аяқ астынан ұстаған шаншу өмірінің астан кестеңін шығара жаздады. Бәрі жақсы болатын. Кешке жақын отырып, бір кружка шай ішем деп, бір кружка шайды алып іше берген кезде мына жерме бірдеңе тіреліп қалған сияқты болады. Сөйтсем де мен деп не қыламын да шайды қойып қоямын орнына. Сөйтсем де қайтадан тұрамын. Қайттан тұрамын да қайтып алып ішсем, одан бетер қатты тіреліп тұр. Сонымен не істеймін енді? Сонымен сол бетте, сол жағдайда. Больницаға бармақшы болам, больницаға барам. Ауруханада оған қолқа аневризмі деген диагноз қойылып, операция жасау үшін шұғыл Астанаға келінді. Ең қиыны оған қажетті стенкраф аппараты. Тек кәрі құрлық елдерінде ғана бар екен. Бірақ отандық мамандар оны аз уақыт аралығында операция үстеліне жеткізудің жолын таба білді. Кейін күрделі дейтін операция да басталды. Қан тамырларына қатысты кезілген операция жалпы өте қорқынышты, әсіресе осындай жүректен тура шығаратын тамырларға байланысты тым ауыр. Бірақ дәрігерлер бұның ешқандай қиындығы жоқ деп бізді барынша жұбатып бағуда, тіпті операцияға өз көзімізбен куә болуға мүмкіндік берді. Қазір оны көріп қана қоймаймыз, қатысамыз. Байқағанымыз отандық мамандардың мұндай операцияларға әбден қол үйренген, тіпті науқасқа наркоз да бермеді. Бұған қоса жүрекке қосымша түтік орнату үшін бұрынғыдай хирургиялық пышақты көп сілтемеді. Кішкентай кесік және 40 минут. Операция сәтті аяқталды. 3-4-5 сантиметр артерияны ашып, соған стенграф деген мәселені енгізіп, солай бір сағатын ішінде аневризма аорта емделеді. Ол біздің қазір клиниканы ноу-хау деп санауға болады. Осылайша отандық мамандар саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында бүгінге дейін 150-ден астам науқасқа жасанды қолқаны тегін орнатқан. Бұдан бөлек жүректі емдеуде гибридті технологиямен ұйқы тамырына операция жасауды да қолдана бастады. Аслан Қаженов, Ерлан Оразғалиұлы, Астана қаласы.